Сәлем достар, сіздермен бірге Супер Нұрали. Бүгін біз Bedwars ойнайтын боламыз. Ал біз бастаймыз, кеттік. Ал біз бастаймыз, кеттік. Мен сразу железаға барып, 3 железа копить етіп алу керекпін. Неге? Ей, алып алып жатыр маған. Ей, менікі менікі қуып кетті. Бір железа. Бізге тезірек алу керек. Центрға барып нелер өте кету керек. Мынау менікі қуып кетті. Өйстіп жүретін болдық қой. Үстіне мініп, кәме стопқа қоя тұрайын. Не болды? Ой, оны қалай шықтық? Тезірек олар біз көкпіз. Біз тезірек кету керек бізге. Алмаз кейін тағы железо алу керек бізге. Ой, неге бармаймын? Әлі алмазды прокачать етіп. Маған изумруд керек, 5 изумруд. Үшінші, молодец. Үшінші уровеньға сразу көтеріп қойыпты. Брат. Давай, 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 давай. Давай, давай. Окей. Біз сразу алмазға барайын, алмазға. Тезірек, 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 тезірек. Алмаз бізге өте етіп беру керек. Блин, тағы қуып жатыр. Менің қасымда ауды. Сатып қасыды. Алматыда сатып алған менікі қайсы. Иә. Жарайды, сөйлей берсін. Жарайды, оған мән бермеңдер сөйлегеніне. Новости қойыңдаршы, новости қойыңдар. Сегізден кетті ғой. Ей, как вообще вот так вот. Слушай, бар. Түс, тағы стопқа қоя тұрайыншы. Достар, бізге сұлуды өте алмаз деген қатты керек. Алмаз қайда мұнда? Вот. Бізге алмаз өте қатты керек. Өйткені біз золотан прокачать етеміз. Тағы қууды бастатамыз. Тек кішкене қолмен ойнай берейік. Кішкене тұратамыз. Біздің бала қайда? Үф, таппай қалдым ғой. Қуамасам болғаны. Қазір тағы стопқа қою керек, базарға барып. Маған керек. Жарайды, көрсете салайын. Кеттік. Қайтадан қоя беретін болды ғой. Енді біз золотан прокачать етейін. Один, бе. Прокачать етіп тастау керек. Бес, кеттік. Бес золото. Мынау немене? Брат, мен ғой прокачать еткен бұны. Братан, алып алайыншы. Мынау уже не алған ғой, братан? Бұл не мен? Соны алайын. Сол сұрадым. Бізге алмаз прокачать ету керек. Давай. Маған бір золото қажет болуы мүмкін. Бір золотодан кейін оны жасау мүмкін. Голд 3-ші орын. 3-ші уровеньде. Во, молодец. Молодчик. Давай енді бізге мыналардың бәрін алу керек тезірек. Ой, қуып тастай береді ғой мынау. Қуа беретін болды ғой. Мынау қуған түрімізбен біз ойнай алмайтын болдық. 21 золото. Железный керек. Броня, железный. Железный броня алдық. Сразу енді вич алайық железный. Блин, қуып жатыр қайта-қайта. Кеттік. Лук. Қазір оны аламыз, бізге оружие. Блин, екеуі оған жетпей қалды. 313, 5 болып кетті. Оружие, вот. Вот. Лук, стрела. Сосын супер палка керек. И бізге инструменты ножницы керек. Блин, золото керек. Сразу золото. 20 золото. Где инструменты? Ой, блин. Золото. Бізге енді мынаны. Біз екеуі алып қойдық міне. Енді базаны застроить етейік. Базаны застроить ету керек бізге. Давайте жасайық. Бізге блоктар керек. Қандай жүреді? Блокқа кірдім ғой мен. Маған емес. Ой, міне блок. Камень емес. Мынау ғой. Жарайды, мынаумен де жасаймыз. Блок. Йо, біздікі ол. Сындырып қояйын. Йо, қуып кетті қатты. Күте тұрайық. Көп қуып жатыр. Өте көп. Әрине қуғанын басатын. Міне біз осылай жауып қояйық, застроить етіп қояйық. Әйтпесе сындырып кетер біздікін. Біздің адамдар уже золото улучшать етіп, золото деппін ғой, эмеральд улучшать ету керек. Бізге эмеральдтарға барып келейін. Тезірек жүгірдім. Алмаздың генераторын улучшение етемін қазір. Мама, папа кетіп қалды уже? Жоқ. Мында бір, короче, бір ғой противник. Өлтіреміз, өлтіреміз, давай, давай, давай. Блин, қашып кетті ғой. Эмеральдтардың бәрін алып кетіп. Давай, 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 давай. Тағы қуды бастады. Жарайды, бола берсін, кішкене ойнай тұрамын. Кеттім, сразу кетейін базаға. Ой, мына сарылардікі, көктер қайда? Көктер, көктер. Вот міне көктер. Камень, бәрін. Сен, стоп, бәрін. Давай, бұны мен жалғастыратын боламын. Базада форт жасаймыз сол кезінде. Фортты. Давайте, сау.